1 желтоқсан Қазақстан Республикасының тұңғыш президентінің күні. Президент институты Қазақстан Республикасының мызғымастылығының, мемлекеттің унитарлығының басты символы болып табылады. Енді бірінші президенттің Қазақстанның тәуелсіздігін нығайтуға сіңірген еңбегі өте зор. Ең бірінші территориямызды нығайтып алдық. Екінші, бүгінгі таңда Қазақстанның астанасы Нұр-Сұлтан қаласы салынды. Сонымен бірге біздің еліміздің әлеуметтік экономикалық дамуына негіз болған сол кездегі реформалар жүргізілді. Осының барлығы бүгінгі таңда Қазақстанның егеменді, фундаменталды өзінің институттары бар мықты мемлекеттігіне алып келіп отыр. Сондықтан осы мерейлі күнмен барша қазақстандықтарды құттықтаймын.